Қытайдан атамекенге оралған қандастарымыз Павлодарда Наурызды ерекше қарсы алды. Ұмыт бола бастаған ұлттық дәстүр жаңғырып, дастархан аққа толды. Көпшілік таңсық астан дәм татты. Бүгінде аймаққа аспан асты елінен 300-ге тарта адам қоныс аударған. Олардың дені кәсібін ашып, енді бірқатары егіншілік саласында еңбек етіп жүр. Наурызды көгерудің, көбеюдің, көркеюдің басы деп бәтуаласқан ағайынның қуанышына сол өңірдегі тілшіміз Болат Аманбаев та ортақтасып қайтты. Көктемнің келгені, көңілдің көлгөсір болғаны, көктегіге қол жеткені, демек ұзын сарыға сақталған сүрдің қазанға салынғаны дейді Қытайдан келген қандастар. Олар наурызға арнап 20-ға тарта тағам түрін дайындады. Бәрі де еш қоспасыз, табиғи таңсық дәм. Тіпті наурыз көженің өзі бөлекше пісірілді. Наурыз көженің басқы тағамы ет. Қыста соғым соямыз, оның кәрежілік деген жілігі болады. Соны арнаулы түрде алып қалып, мына кәрежілікті осы наурызға қосып бас тағамы кәрежілік болады мұның. Онан бидай дейді, тары дейді, осындай тағамнан жеті түрден асырып, кем болмайды жеті түрден, су тұзыңның бәрі қосылады. Наурыз кәде, бұл қазақ дәстүрінде қуаныш пен татулық нышаны ретінде беріледі. Қытайдан Павлодар аумағына келген бауырлар әдет ғұрып, жөн-жосықты қаз қалпында сақтайды. Ожақтан әкелген сатсаны мен бұжақтағы сатсананы тоғыстыру арқылы осы жалпы наурыздың деңгейі жылдан жылға көтеріліп бара жатыр деп айтар едім. Елге ел қосылса құт, алыстан келген ағайын құр келген жоқ, қазаққа қажет құндылықтарды ала келді, ұлттық мұраны паш етті. Қытайдың ішкі Пекин аймақтарына сапарлармен өзі барамыз, сол кезде осы Қазақстан десен көбінесе танымай жатады да, бірақ елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев айтқанда көп танып жатады. Елбасымыздың металлургия мамандығын бітіргенін естіп, еліктеп, сол металлургия мамандығына тапсырып, міне Кереку қаласына, Павлодар қаласына бүгуға оқуға түсіп, осы жерде оқу бітірдім. Келер жылы Керекудің төрінен наурызға арнап киіз үй тігеміз, көп болып Қаражорға бейін билейміз дейді ағайын. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.